Пәкістанда, Исламабадта Америка және Иранның келіссөздері сенбі күні өтті. Білесіздер, екі ел уақытша атысты тоқтата туралы келісімге келген еді. Исламабадта енді ақш-тың вице-президенті Венс бар, және Уитков бар, Стив Уитков, және Иран тарапынан әрине сыртқы істер министрлігі Аракчи және парламент спикері болып кездесті. Әрине басқа да топтар бар, бірақ ең негізгі адамдары осы. ақш-тың тарапынан қойып отырған 15 тармақ жаңағы өзінің талабы бар, Иранның өзінің талабы бар. Не дегенмен қандай да бір үлкен жетістікке жеткен жоқ. Дей тұрғанмен де осы Ормұз бұғазы бойынша барынша осы бұғаздың жұмысы жасалуы тиіс деді, және соғысты ары қарай эскалация жасамай, ары қарай бір-бірін атуды доғара тұру туралы келісімге келді ең негізгісі. Және келісімнің тағы бір келісімі ол сейсенбі күні әрі қарай бұл екі жақты келісім осы сейсенбі күні жалғасуы тиіс деді екі жақ. Сонымен енді неге Пәкістан деген сұрақ туады? Өйткені Пәкістан негізі Қытаймен, бұның ар жағының бәрінде Қытай тұр деп ойлаймын. Өйткені шынымен де Пәкістан қазір Қытайға өте тәуелді. Әрине Пәкістан өте, мысалы, кедей ел, оның жарығымен өте үлкен проблема болған, бірақ енді үлкен 10 миллиардтаған инвестицияны құйып отырған Пәкістанның экономикасына ол Қытай. Және Қытай не үшін керек, Пәкістанға Қытай не үшін керек деген сұрақ туындайды. Әрине Қытайдың Пәкістанның ең үлкен олжасы ол оның орналасқан жері. Өйткені таяу шығыста Қытай үлкен жаңағы мұнайға тәуелді ел. Ормұз бұғазы үшін де өте, Қытай үшін өте маңызды. Өйткені жаңағы Ормұз бұғазы арқылы өтеді және үлкен Қытайға жетеді ол теңіз жолдары арқылы. Сондықтан да әрине Қытай талай жылдан бері Пәкістанның экономикасына ақша құйып отырған ел. Сол елге өзінің портын да салды, электростанцияларын да салды, жарығын да, жылуын да осы Пәкістанға беріп отыр, қамтамасыз етіп отыр. Және енді неге Пәкістан дегенде тағы да бір, ол енді мысалы Иранға да, Америкаға да, екеуіне де арағайындық жасайтын ел, барынша және қауіпсіздік жағынан да осы Пәкістан, осы екі елдің адамдарын қорғап отыр. Енді ол ядролық держава деп білеміз Пәкістанды дей тұрғанмен де енді алаң ретінде ұсынылып отыр ғой. Бірақ бұл алаңға әсіресе Трамп қатты Иранға қарсы, бірақ түнде жер бетінен жоямыз, үлкен станцияларыңды атқылаймыз, көпірлеріңді атқылаймыз деп өте үлкен дөрекі және қорқынышты сөздер айтқан кезде әрине шырылдап ортасында жүрген Пәкістан болды деп айтып жатыр сарапшылар. Өйткені Пәкістанның ар жағында мен айтып отырғандай әрине Қытайдың мүддесі жатыр. Сонымен енді сейсенбіде екі тарап келісімге келуі мүмкін бе, мүмкін емес пе деген сұрақ туындайды. Әрине көптеген сарапшылар соғыс әрі қарай жалғасады деген пікірде. Өйткені екі тарапта келісімдері екі түрлі. Сондықтан да мысалы Иран тарапы ақштан барлық осы шығындарды көтеруді қалайды. Оның ішінде Ормұз бұғазы толығымен Ормұз бұғазы толығымен Иранның өзі шешуі тиіс. Ал Америка тарапы әрине бұған келіспейді. Өйткені бұл Ормұз бұғазы толығымен ашылуы тиіс. Жалпы бұл соғыс не үшін қажет деген кезде ақшқа әрине ол тек қана Ормұз бұғазына тіреліп тұрған жоқ. ақштың өз мүддесі бар. Яғни Израильдің өз мүддесі бар. Оны да ұмытпауымыз керек. Өйткені екі ел уақытша соғысты тоқтата тұрғанымен, білесіздер, Израиль Ливанды да қатты атқылағаны бар. Оның ішінде енді Израильдің өзінің берген жауабы, жаңағы 100-ге жуық адам қайтыс болды, 10 минутта 100-ге жуық зымыран атқыланды осы Ливан жаққа қаратай. Бұл келісімде, Исламабадта өткен келісімде Ливанның осы жағдайда талқыланды. Америка тарапы Иранды Бейрутты атқыламауға көндірді. Өйткені соңғы кезде Бейрутты атқылап, осы көп адамның қайтыс болғаны мәлім болған. Бірақ Израиль біз өзі Хизбалла деп аталатын
Израиль және Америка оны террорлық ұйым деп жариялағаны белгілі. Осы Хизбалланы атқыладық, біз бейбіт тұрғындарға атқылаған жоқпыз деп өзінің жауабын берді. Өйткені Хизбалла осы дәл мысалы пәтерлерін бәрін бейбіт адам көп тұратын жерлерге орналасқан, біз соларды атқыладық деді. Бірақ осы Исламабадта келіскенде әрине ақш тарапы Иранды Бейрутты атқыламауға көндірді. Басқа аймақта атқыла, бірақ осы Бейрутқа тиіспе. Иран тарапы әрине бұған келіскен сияқты. Бірақ бұл жерде айта кететіні жөн, Иран тарапы әрине бұл уақытша соғысты, уақытша атысты тоқтата туралы осы аз ғана 2 апталық үзілістің өзін біз жеңдік деп жариялап жатыр деп айтып жатыр Израиль тарапы. Израиль біз жеңдік дейді, өйткені көптеген жаңағы Ирандағы көптеген Иранның мүмкіндігінше әскери әлеуетін өте қатты төмендеттік деді. Және Иранның енді дәл қазір 2 аптада әрине 2 жақта тынығып алып, қаруын сайлап алып, қайтадан соғысты ашуы мүмкіндігі мол деп отыр әлемдік сарапшылар. Оны көреміз. Енді осы Пасха мерекесінде Украина мен Ресей арасында да үзіліс болған білесіздер. Дей тұрғанмен де Краматорскқа өте үлкен соққы жасалды, және Сумы өңіріне өте үлкен соққы жасалды. Ондаған адам шығыны бар. Сондықтан да мен ойлаймын, Пасха мерекесі алдында да, және тағы бір айта кететін, біздің қазақстандық бақ құралдары да өстіп Зеленский қайта Путиннен Пасха мерекесі алдында үзіліс алайық деп сұрапты деп. Ол өте дұрыс ақпарат емес, жалпы бұл жалған ақпарат. Зеленский сұрағаны рас, бірақ дәл Пасха мерекесін Путин өзінің ресми сайтында Украинадан үзілісті, жалпы осы үзілісті жариялады бір тараптан ғана. Сондықтан да дәл осы Пасха мерекесін Ресей тарапы көбірек қалады үзілісті. Сондықтан да әрине соңғы айда Украинаның 7,000-ға жуық дроны Ресейдің территориясына соққы жасаған. Мұнай порттары атқыланды. Тек қана мұнай порттары емес, Белград деген көрші, Украинамен көрші өңірлерге Украинаның қаруы келді. Яғни бір айда 7,000 дрон деген өте шынымен де үлкен. Бірақ қыс кезінде ресейліктер Украинаға жалпы 20,000-ға жуық шахет жіберген екен. Нақты айтатын болсақ 19,000 шахет, соның 90%-ын Украинаның әскерлері атып түсірген. Сондықтан Зеленский Парсы шығанағындағы елдерге, оның ішінде Қатарда да болды, Біріккен Араб Әмірліктерінде де болды, Сауд Арабиясында да болды, тіпті Сирияға да барды. Өзінің міне біз мысалы шахетті атып түсіре аламыз деген сияқты мастер-класстарын өткізіп, әрине екі ел арасында Украина мен жаңағы Сауд Арабиясы бар, Біріккен Араб Әмірліктері бар, Қатар бар, яғни бай елдерге барып өзінің әскери мүмкіндігін саудалап жүргені мәлім. Менің есімім Аида Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Ұзақ созылып кеттік, негізгі анонсы ақпаратқа ұласты. Айтарым, әрине арнаға жазылыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды, және осы қазақ тілді, ана тілді ақпараттың алға жылжуына көп септігін тигізесіздер. Сонымен де Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты тағы да бір мәлімет. Ол осы Пасха мерекесі алдында екі ел Біріккен Араб Әмірліктерінің арағайындық болуымен 175 жаңағы тұтқынды Ресей тарапынан 175 және Украина тарапынан 175 тұтқын алмасу өтті. Осы наурызда 500-ге 500 болған, яғни соңғы кезде ең мықты жұмыс жасап тұрған, ол екі елден де жұмыс жасап тұрған механизм, ол әрине тұтқын алмасу. Және осы соңғы тұтқын алмасуға әрине Біріккен Араб Әмірліктерінің арағайындық болғаны рас. Біріккен Араб Әмірліктері неге бұл ел деп айтатын болсақ, әрине Ресейдің мықты активтері, Ресейдің байлары Дубайда жүргені мәлім. Және Украина тарапы да Біріккен Араб Әмірліктерімен өте жақсы қарым-қатынаста. Сондықтан дәл осы ел арағайындық болды. Үлкен тұтқын алмасу өтті. Наурыздағыдай 500 адам емес, дей тұрғанмен де 175, шынымен де осы Пасха мерекесі алдында екі елге де қуаныш сыйлады деп ойлаймын. Өйткені бәрібір де соғысатын қарапайым әскерлер,
Әрине, Ресейдің әскерлерін жақтауға жол жоқ, өйткені басқа жерге келіп тұрсың, басқа адамдарға. Бірақ дей тұрғанмен де пропаганда өзінің ісін жасады. Өйткені талай жылдан бері Украина жерінде нацист, фашист тұрып жатыр дегенге шынымен де сеніп қалуға болады. Бірақ соңғы кезде Путиннің өзінің жаңағы репутациясы түскені туралы көптеген мәлімет айтылады. Тіпті Z каналдардың өзі қазір оны қатты қорғауға асығар емес. Өйткені мұнай порттарына келіп түскен үлкен атқылаудан кейін әрине олардың көңіл күйі түсіп тұрғаны мәлім. Бірақ дәл қазір, дәл осы сағаттарда Ресей әрине соғысты тоқтата салуға болады. Оның қолынан ешкім қақпайды, бірақ оны істемейді ол, өйткені ол оған керек емес. Соғысты әрі қарай қанша экономикасы әлсіреп тұрса да, соғысты өзінің репутациясы олай қатты күннен күнге түсіп тұрса да, ол әрине соғысты бүгін тоқтатпайды. Сондықтан Украина әрі қарайда күніне 2000 дронды өндіріп отырған Украина әрі қарай бұдан да бір айда 7000 дронды жіберетін болса Ресейдің жеріне, әрине қазір күні одан әрі ұлғайта түсетіні мәлім. Сондықтан да біз бұл соғысты әрине бақылап отырмыз. Ал енді Иран, Израиль, ақш тарапы сейсенбі күні олар тағы кездеседі. Нақты қандай келісімге келуі мүмкін екені айтылатын болса, әрине ең алдымен Ормұз бұғазы және ақштың қайта-қайта айта беретін, яғни ақшқа керек емес деп ойлаймын, бірақ енді Израильдің ең басты мақсаты әрине ешқандай да зымыран өндірмес екен Иран, және Иран ешқандай да ядролық қаруды өндіру жөнінде бағдарламаларды ары қарай жалғастырмауы тиіс, және байытылған уран қоры бар Иранда, 500 килограммға дейін 9 ядролық қару жасалатын, соның да көзін жою жағы қарастырылып отыр. Енді негізгі келісім, негізгі талап екі жақтан Иранның өз талабы бар, және сейсенбі күні бұндай кездесу. Жалпы келісім кездесу деген өте қиын нәрсе. Украина мен Ресейдің де мысалы бітімгерлік туралы кездесу қаншама рет жалғасты, бірақ олар әлі нәтиже берген жоқ. Бірақ Иран, ақш, Израиль бәлкім сейсенбі күні алға жылжуы мүмкін, енді оны уақыт көрсетеді. Сондықтан арнама жазылып қойыңыздар, ақпаратты айтуға тырысамын, және сіздерден комментарий күтемін. Олай болса, келесі кездескенше.